Елімізде медицина қызметкерлері төл мерекелерін тойлауда. Осыған орай 48 жыл бойы дәрі-дәрмек сапасын тексерумен еңбек еткен маман жайында әңгіме өрбіткіміз келеді. Атырау өңіріне белгілі фармацевт Сәуле Мұстажапованың әріптестері ғана емес, бүкіл медицина саласының қызметкерлері ұстаз тұтады. Кәсіби мереке қарсаңында арнамыздың тілшілері ардагер маманды мейрамымен құттықтап қайтты. Сәуле Балапанқызының әр жұмыс күні осы зертханадан басталады. Бұл жерде дәріханалар мен емдеу орындарына жіберілетін дәрі-дәрмектер мен медициналық құрал-жабдықтар сынақтан өткізіледі. Зертхана физика, химиялық және микробиологиялық сараптама бөлімдерінен тұрады. Адам саулығына араша түсуді мақсат еткен жан қашанда қырағы болу керек дейді жарты ғасырға жуық осы салада еңбек еткен маман. Әрине, бұл салада жұмыс істейтін адамдар өте жауапкершілікті білу керек. Сондықтан соған қоса біліктілік болу керек. Қазір дәрілердің аты да саны да көбейіп кетті. Оның ішінде кейбіреулері соның құрамы бір екен біле бермейді, сонымен шатастырып алатыны бар. Сол біліктілікті қажет ететіндігі сол бір дәрінің атын әртүрлі компания әртүрлі атпен шығара береді. Ұлттық орталықта дәрі-дәрмектер мен медициналық қондырғыларды тексеріп қоймай, облыс нарығынан түскен алуан түрлі фармацевтикалық бұйымдардың сапасы сарапталады. Сондықтан мұндағы мамандарға артылатын жауапкершілік аса жоғары. Сәуле Балапанқызы біздің мекеменің энциклопедиясы десек артық айтқандық емес. Себебі ол осы салаға қатысты мәселенің барлығын жақсы біледі. Ұстаз маманның ұзақ жылғы тәжірибесі мен өз ісіне деген жауапкершілігі орталық ісінің алға басуына игі ықпал етіп келеді. Ұлттық сараптама орталығы бүгінде мамандар ұстаханасына айналған. Осы жерде қанаттанған талай маман медициналық бизнесте бақ сынап, өз істерін дөңгеленсе, кейбірі лауазымды зертханаларға жетекшілік етіп жүр. Солардың бірі Сұлушаш Қуанғалиева мереке сайын ұстазына келіп құттықтауды дәстүрге айналдырған. Мен Сәуле апаймен сонау 90-шы жылдардың басында бірге еңбек жолымды бастаған болатын. Ол кісі сол кездегі ең білікті мамандардың бірі еді, сол зертхананың басшысы болатын. Бізге жас маман ретінде өзінің барлық білгенін үйретіп, үлкен өмір жолына қадам басуға себепші болды. Саналы ғұмырының 48 жылы медицинаға, соның ішінде фармацевтика саласына арнаған майталма маманның еңбегі елеусіз қалған емес. Бүгін Сәуле Мұстажапова Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік бағдарламалар министрлігінің құрмет грамотасымен марапатталды. Бұл жылдар бойы тынымсыз төгілген тердің өтеуі, өз ісіне деген шынайы сүйіспеншіліктің бағасы. Арыстан Бекенжазылхан Уахитов, 24 кезет, Атыраудан.